Қазір Ветежелу алға тамаша пас шығарып берді. Струмия, Лео. Лео ортада, Рамазан Уразов ашық тұр. Рамазан алыстан шірене тебуге болады. Ол пас береді Умаев. Умаев есепті 3-0 қылуға мүмкіндік бар. Және есеп 3-0. Рамазан Уразов пен Умаевтың дуэті қандай нәтиже беріп жатыр. Тамаша пас, тамаша гол. Есеп 3-0. Ақтөбе дәл қазір сырт алаңда Қайсарды тас талқан етіп жатыр. Және алғашқы турдан бірден чемпиондық амбициясын көрсетіп жатыр ақ қызылдар. Ақтөбенің жанкүйерлерінің қуанышында шек жоқ, себебі Қызылордада ақтөбелік команда 3-ші голын соқты. Идрис Умаев дубль және үздік сұрмергендер тізімінде дәл қазір көш басына шықты деуге болатын шығар. Ресейлік футболшы Ақтөбе сапында, Ақтөбенің құрамында алғаш рет дубль жасады. Ал Уразовтың пасы, мәссаған, қандай керемет пас! Бұл жерде негізі соққы жасайтындай көрінген, бірақ